Ақтаудағы университет базасында Қазақ-неміс тұрақты инженерия институты ашылды. Биыл қыркүйекте 60 студент қабылданады. Олар энергетика және экология инженериясы, сондай-ақ логистика мамандығы бойынша 3 жыл оқиды. Содан соң 1,5 жыл Германияда білімін жалғастырады. Келешек университет жанынан жаңа институт ғимаратының құрылысы басталды. Бүгін үкімет басшысы Әлихан Смайылов пен Германияның федералды президенті Франк-Вальтер Штайнмайер уақыт капсуласын салу рәсіміне қатысты. Жаңа институт президенттің елімізде шетелдік жетекші жоғары оқу орындарының филиалын ашып, өнеркәсіп инженерлерінің жаңа буынын қалыптастыру жөніндегі тапсырма аясында құрылды. Техникалық мамандар дайындау бастапқыда Гамбург және Вильдау техникалық университеттерінің бағдарламасымен жүреді. Келешекте 8 бакалавриат және 6 магистратураға дейін кеңейтіледі. Биыл қабылданатын студенттер 3 жылдан соң Германияның маңдайалды оқу орындарында білім алады. Институттың алғашқы түлектері уақыт капсуласын 2029 жылы ашады. Институт сұранысқа ие кадрларды даярлауға, ғылыми зерттеулерге және жаңа технологияларды дамытуға, соның ішінде жасыл сутегі өндірісі саласына өз үлесін қосатын болады. Сарапшылардың пікірінше, алдағы жылдары сутегіге әлемдік сұраныс, металл өңдеу, химия өндірісі және көлік тасымал сияқты көптеген салаларда айтарлықтай артады. Бұдан соң үкімет басшысы мен Германияның федералды президенті Қарағай ауданында жасыл сутегі өндіретін зауыт құрылысының алғашқы бұрғылау жұмыстарын іске қосты. Жоба былтыр Еуропалық кеңес президенті Шарль Мишельдің Қазақстанға сапары кезінде қол қойылған инвестициялар туралы келісім аясында жүзеге асады. Зауыт аумағында жалпы қуаты 40 гигавольт болатын күн және жел станциялары салынады. Бұл жылына 2 миллион тоннаға дейін сутегі немесе 11 миллион тонна жасыл аммиак өндіруге мүмкін береді. Ақтаудағы институт бітірген жас мамандар осында жұмысқа орналасады. Бүгінде екі елде де білікті мамандарға сұраныс жоғары. Мен осы институт пен оның түлектерінің болашағы жарқын болатынына сенімдімін. Бұл білім саласындағы өте маңызды жоба. Қос мемлекет арасындағы осы саладағы және ғылыми зерттеулер саласындағы ынтымақтастық одан әрі дами бермек. Осы жылы қыркүйек айында оқудың сәтті басталуына тілектеспін. Айта кету керек, мұндай ауқымда жасыл сутегі өндіретін жобаның әлемде баламасы жоқ. Германия федералды президентінің Маңғыстау өңіріне жұмыс сапары Құрық теңіз портында аяқталды. Мәртебелі мейман сапар соңында теңіз айлағының жұмысымен танысып қайтты. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан.